Келесі жылы Қазақстан өз тәуелсіздігінің 30 жылдығын атап өтеді. Кез келген ұлт үшін бұдан артық ұлық мереке жоқ. Ұлықтауға да болар еді, бірақ жаһанды жалбаған індеттің кесірінен шектелуге мәжбүрміз. Себебі қазақстандықтардың денсаулығы мен өмірі аса маңызды. Дегенмен мұнымен мейрамның мәртебесі ортаймайды. Өткен 3-10 жылдықта қазақстандықтардың жүріп өткен жетістік жолы алдағы 4-ші 10 жылдыққа жалғасуы керек. Қасым Жомарт Тоқаев қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтап, экономикалық қуатты, әлеуметті әділ, ашық әрі прогрессивті қазақстандық қоғам құру жолында бір болуға шақырды. Қазақ 30-ды орта бұзар деп атайды. Бабына келіп батыр-батыр боп, қол шешен боп сөз бастайтын жас. Ал тұтас мемлекет үшін кемеліне келетін кезең. Өткен күн тарих, тағылымы зор тарих. Сол тарихтың астарында әрбір қазақстандықтың еңбегі жаңа әрі мықты мемлекет құруға деген тілегі жатыр, деді президент. Егемен еліміздің өміріндегі тағы бір мерейлі белес жақындап келеді. Біз қастерлі тәуелсіздіктің 30 жылдығына қадам басамыз. Бұл баршамызға ортақ өнегелі өлшем, тағылымды кезең. Жаңа мемлекет құруға атсалысқан бүкіл халқымыздың ерен еңбегінің тарихи шежіресі. Сондықтан мен келесі жылды тәуелсіздіктің 30 жылдығы деп жарияладым. Ұлдық мерекені қалай ұлықтаса да жарасар еді, бірақ тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойын мейлінше шектеулі форматта қарсы алайын деп тұрмыз. Бір жыл бойы біз індетпен күрестік, жақындарымызбен жақсыларымызды жоғалттық. Бірақ ең бастысы, келер күнге деген сенім жоғалған жоқ. Халқымыз жанашырлық пен қамқорлықтың, ұйымшылдық пен береке бірліктің озық үлгісін көрсетті. Волонтерлер қозғалысы жалпы ұлттық сипатқа ие болды. Дәрігерлер мен мұғалімдердің, тәртіп сақшылары мен әскери қызметшілердің күнделікті өміріміздегі маңызды рөлін айқын сезіндік. Қауіпті дертпен күрестің тиімді жүйесі ең алдымен солардың табанды еңбегінің арқасында қалыптасты. Елімізде карантин және төтенше жағдай режимі уақытылы енгізілді. Эпидемияға қарсы кешенді іс-шаралар үшін 350 миллиард теңгеден астам қаржы бөлдік. Қасым Жомарт Тоқаевтың президенттік постқа келгелі көздеген бір міндеті болса, ол әлеуметтік әділдік орнату. Ол үшін нақты істер де атқарылды. 4 миллион қазақстандықтың зейнетақысы мен жәрдемақысы көбейді. Пандемия тұсында 4,5 миллион қазақстандық мемлекеттен қаржылай көмек алды. Были осуществлены прямые выплаты. Азаматтарға 42500 теңге көлемінде тікелей төлемдер жасалды. 4,5 миллионнан астам азамат мемлекеттен қаржылай көмек алды. Кредиттер бойынша жасалған жеңілдік шамамен 1 миллион 900 мың қазақстандықты дефолтқа ұшыраудан сақтады. Сонымен қатар жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы да маңызды тұрақтандырушы рөлді атқарды. Әлеуметтік, коммуналдық және көлік инфрақұрылымының 6,5 мыңнан астам жобасын іске асыруға 1 триллион теңге жұмсалды. Келер жылы тағы 400 миллиард теңге бөлеміз. Әлеуметтік жаңғырту аясында біз гуманитарлық мамандық иелерінің мәртебесін арттыруға баса назар аудардық. Мәдениет және өнер саласы өкілдерінің жалақысы 50%-ке, дәрігерлердікі 30%-ке, педагогтардікі 25%-ке өсті. Біздің халық бірге білді, біздің халық бірлесе білді, біздің халық үлкен шыдамдылық таныта білді. Яғни халықтың да тарапынан да, мемлекеттің тарапынан да үлкен қолдау болды. Биылғы жыл билікпен қоғам жақындасқан жыл болды. Ол үшін арнайы ұсынылған алаң ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 4 отырысы өтіп 9 заң қабылданды. Сол кеңестің мүшесі Максим Спаткайдың сөзінше, нақты істердің уақыты енді келді. Келесі жылы бұл тәуелсіздігіміздің мерейтойы, бірақ та ол той-тойлау үшін емес, шынымен де ой ойлау үшін, нақты істерді іске асыру үшін, жобаларды іске асыру үшін үлкен мереке. Сондықтан келесі жылы біз қазақстандықтардың отбасыларының өмірінің сапасын жақсарту үшін нақты жобаларды іске асыруымыз қажет. Қазақстандық саяси эшелон биыл жаңарды, жасарды, басшылардың жаңа буынын дайындауға баса мән берілді. Президенттік кадр резервіндегі жастардың жартысынан көбі қазірдің өзінде жауапты қызметтерге тағайындалды. Адами капиталға мүмкіншілік беруіміз керек. Меніңше соған кез жетті. Жаңа егеменді дәуірде өскен жастарымыз бар. Жаңа ғылым біліп алып елге келген біздің жас ғалымдарымыз бар. Ал алда енді тек қане жаңа бір белестер тұр. Біз өткерген 3-10 жылдықтың өз еншісі бар, ал алдағы 4-10 жылдықта бізді жаңа міндеттер күтіп тұр. Күлтегін бабамыз аз халықты көп қылу, кедей халықты бай қылу үшін күн отырмай, түн ұйықтамай мәңгілік ел құруды армандаған еді. 30 жыл 3-10 жылдықтан үлкен-үлкен табыстарға толы болды. Келесі 10 жылдық Қазақстанның
жаңғыруының, дәуірлеуінің 10 жылдығы болады деді. Әрине, бізде оған кәміз сенеміз. Қажырлы еңбегімен жаңа Қазақстанды өркендетуге атсалысып жүрген барлық азаматтарға шынайы ризашылымды білдіремін. Халқымыз індетті бірге еңсеріп, бір тұтас ұлт ретінде бірлігін нығайта түседі деп сенемін. Бәріміздің мақсатымыз, ортақ міндетіміз бір. Қасиетті отанымыздың мерейі әрдайым үстем болсын. Баршаңызға толағай табыс тілеймін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, елдігіміз ғұмырлы бола берсін. Кезгелген адамның арманы болу керек секілді. Кезгелген мемлекеттің мұраты да болуы тиіс, ал мұратқа жету үшін президент айтқандай мақсаттың ортақ міндеттің бір болмағы шарт. Гүлжан Марқабаева, Болатбек Табалдиев, Ерзат Зайытхан және Гүлнара Мренова. Қорытынды жаңалықтар.